Биыл әлеуметтік қызмет мамандығы бойынша магистратураға бөлінген 60 гранттың 15-і ғана игерілген. Ал еңбек министрлігі бұл салаға сұранысты арттырып, мәртебесін көтеру үшін бірқатар шара қабылдап жатқан көрінеді. Мәселен, категориясы көрсететін қызмет түріне орай жалақысы басқаша төленетін болады. Оған қоса 2025 жылдан бастап әлеуметтік қызметкерлер реестрі жасалмақ. Бірақ мұның бәрі жастардың осы салаға келуіне себеп бола ала ма? Сымбат Серікқызы тарқатады. Әлеуметтік қызметкер елімізге капитализммен бірге келген сала. Бірақ 30 жылда оның қоғамдағы орны да мәртебесі де бекітілмеді. Адамдар бізге үйге келген қызметші барып кел, шауып кел ретінде қарауға тағырланып қалған. Сондықтан осы стереотиптерді жойып, жұмыс сапасын арттыру жолында күресіп жүрміз дейді сала мамандары. Мүгедектік бар адамның тұрмысына қарамай, көбірек сол адамның өзіне назар аударсақ деп ойлаймыз. Сол адамды дамыту, қоғамға шығару, оған жаңа мүмкіндіктер беру. Бұл санқырлы сала болғанымен нақты санаттарға бөлінуге кедергі көп. Жалақы мәселесі де осыдан туады. Можа зарплата порталының дерегіне сәйкес елдегі әлеуметтік қызметкерлердің көбісі айына 34847-ден 111384 теңгеге дейін еңбек ақы алады. Ал еңбек министрлігінің сөзіне сенсек, орташа айлық 220 мың теңге. Осы қарама-қайшылықты жоюға шілде айында күшіне енген әлеуметтік кодекс көмектесуі керек еді. Бірден болмаса да біртіндеп нәтижеге қол жеткізіп жатырмыз дейді жауапты ведомство өкілдері. Категориясы квалификация деңгейімен көрсетілетін қызметтің түріне қарай әлеуметтік жұмыскерлерге жалақы төлеу жүйесі қайта қаралады. Әлеуметтік қызметкерлерге арналған жаңа кәсіби стандарт жобасы қарастырылып болды. Қазір талқыланып жатыр. Әлеуметтік жұмыс бойынша философия докторы Динара Есімованың ойынша мәселенің түп төркіні білім беру жүйесінде. Нақтыласақ, оқу программасының шашыраңқылығымен бұл мамандыққа қалап келетіндердің аздығында жатыр. Көбі грант үшін амалсыздан таңдайтын көрінеді. Әр әлеуметтік қызметкер дипломы бар білікті маман болуы керек. Ол әлеуметтік осал топтармен зорлық-зомбылықты бастан өткерген адамдармен жұмыс істейді. Сол жанұяның ісіне араласады. Оның бәрін тек дайындықтан өткен кәсіби маман ғана істей алады. Ал бізде әлеуметтік қызметкерлердің институты, өз факультет кафедрасы жоқ. Әлеуметтану кафедрасының ішінен дәл біздің қызметкерлердің жұмысына қатысты ақпаратты тауып көрсету қиын. Қазақстан бұл бағытта Орталық Азия елдерінің тәжірибесіне сүйене алады. Мәселен, Тәжікстанда әлеуметтік қызметкерді оқытатын 2 институт, 3 кафедра біліктілігін арттыруға арналған 2 орталық жұмыс істейді. Халық әлеуметтік қызметкердің кім екендігін түсіну үшін кадр дайындығына ерекше зер салу қажет болып тұр. Сымбат Серікқызы, Михаил Казначеев, Атамекен Бизнес.